бүгін облыс әкімдігі мен қазақстан республикасы президенті іс басқармасының медициналық орталығы арасында өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды Екі жақты құжат аясында қандай жұмыс атқарылмақ бұл туралы әріптесім динара жұмабекқызы баяндайды облыс әкімі нариман төреғалиев қазақстан республикасының президенті іс басқармасы медициналық орталығының басшысы алексей цоймен кездесіп өңірдегі медициналық көмектің сапасын арттыру және денсаулық сақтау саласын дамыту бойынша бірқатар мәселелерді талқылады кездесу нәтижесінде облыс мен медициналық орталық арасында өзара ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылды келісім аймақ тұрғындарына дәрігерлердің кеңестерін санаторий курорттық емдеу және медициналық оңалту қызметтерін алуға мүмкіндік береді как вы оказываете практическую помощь и теоретическую помощь это мемлекет басшысы елімізде денсаулық сақтауды дамытудың негізгі бағыт бағдарын айқындап берді еліміздің әр азаматы озық технологиямен әлемдік стандартқа сай сапалы медициналық көмекпен қамтылуы тиіс медицина саласын жетілдіру үшін мамандар арасындағы біліктілікті арттырып озық тәжірибе мен технологияларды жаңартуға басымдық беріп отырмыз осы тұрғыда сіздермен бірлесіп жұмыс істеу аса маңызды қазақстан республикасы президенті іс басқармасы медициналық орталығының батыс қазақстан облысындағы күндері шеңберінде астаналық дәргерлер 300-ден астам консультация жерма презентация 30 отыздан астам күрделі операцияны сәтті өткізген орталық башысы жергілікті дәргерлердің біліктілігіне жоғары баға берді сегодня мы подписали меморандум о сотрудничестве в рамках которого меморандум аясында бірлескен іс шаралар нақтыланып жол картасы жасақталады біздің мақсатымыз дәрігерлер арасында кәсіби тұрғыда байланыс орнату біліктілік арттыру жаңа технологияларда жұмыс істеуді үйрету көптеген күрделі оталарды жергілікті дәрігерлер де өте жақсы жасайды ол үшін алысқа барып уақыт жоғалтудың қажеті жоқ озық технологиялар да жеткілікті батыс қазақстан облысы дәрігерлерінің біліктілігі жоғары медицинадағы жаңа әдіс тәсілдерді тез үйреніп алуға бейім сондықтан біз өз тарапымыздан жергілікті мамандарды жан жақты қолдауды жүйелі түрде жалғастыра береміз меморандум жергілікті мамандарға кәсіби біліктілігін арттыруға жәрдемдесіп өңірде жоғары технологиялық медициналық қызметтің қол мен қызмет көрсету сапасын жақсарту мүмкіндігін молайтады динара қызы рүстем Ишанов Саид Самиғолла ақжайық ақпарат